Бүгін өте дәмді әрі өте оңай панкейктер дайындаймыз. Жұмыртқаны ағымен сарысынан бөліп аламыз. Сарысының үстіне 2 ас қасық қант, 30 мг-дай сүт, біраз қасық сұйық май құйып, жақсылап көпіргенше миксермен араластырамыз. Жұмыртқаның ағын алып, жеке миксерлейміз. Кішкене көпіргесін үстіне біраз қасық қант саламыз. Масса қойылана бастағанда бағанағы екінші массамызды құйып, тағы да жақсылап миксерлейміз. Үстіне ұн салып, астынан үстіне қарай көбігін басып алмай араластырамыз. Оның үстіне қопсытқыш салып, тағы да жақсылап араластырамыз. Ыстық табамызды майлап шығамыз. Ыстық табамызға 2 ас қасық құйып, бетін 3-4 секундқа жабамыз. Аударып, тағы да бетін жабамыз. Негізі табаны өте қатты ыстытуға болмайды, себебі панкейктің асты тез күйіп, үсті сұйық болып піспей, аударғанда қиыншылық тудырады. Сондықтан табаны қатты қыздырмауға тырысыңыз. Осымен өте нәзік панкейгіміз дайын. Сіздермен болған марияж, ұнаса лайк басып, каналға жазылыңыздар. Бұл панкейкті міндетті түрде жасап көріңіз, өте дәмді, әрі өте нәзік.